Жамбыл облысында 2030 жылға дейін 30-дан астам жаңартылатын энергия көздерінің нысаны іске қосылмақ деп хабарлайды Қазақпарат. Жамбыл облысы Қазақстан аймақтарының ішінде бірінші болып жел және күн электр станцияларын іске қосты. Ал бүгінде облыс жаңартылатын энергия көздерінің әлеуетті жобаларын жүзеге асыру үшін инвесторларды, оның ішінде шетелдік инвесторларды тартуда. Облыстық энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасының мәліметінше, Жамбыл облысында жалпы қуаты 450 мегаватттан асатын жаңартылатын энергия көздерінің 21 нысаны жұмыс істейді. Облыста жаңартылатын энергия көздерін дамыту үшін күн, жел және су электр станцияларын орнатудың әлеуетін нақтылайтын 2030 жылға дейінгі болжам картасы әзірленді. Жоспарға сәйкес 2030 жылға қарай жаңартылатын энергия көздерінің саны жалпы қуаттылығы 2,4 гигаватт болатын 32 нысанға дейін жеткізілмек. Алдағы жылдары өңірде жаңартылатын энергия көздері саласында үш ірі жоба жүзеге асырылады. Бұл Сарысу ауданындағы Біріккен Араб Әмірліктерінің Маздар компаниясының қуаты 500 мегаватт жел электр станциясы және China Power International Holding Limited компаниясының осы аудандағы қуаты 500 мегаватт жел электр станциясы. Сонымен қатар француздардың тікелей қатысуымен Мойынқұм ауданында қуаттылығы 1 гигаватт жел электр станциясы салынады. Оның құрылысы туралы келісімге 2022 жылы мемлекет басшысының Францияға сапары кезінде Парижде қол қойылған болатын. Қытайда 8,54 миллион азамат қаржы ұйымдары алдындағы несиесін төлей алмай отыр. Бұл соңғы 4 жылдағы рекордтық көрсеткіш. 2020 жылдың басында қара тізімдегілердің қатары 5,7 миллион адамды құраған, деп жазады Financial Times. Несиесін төлей алмай отырған қарз алушылардың саны қазір еңбекке жарамды жастағы барлық қытайлықтардың 1%-не тең. Несие беруші тарап сотқа жүгінгеннен кейінде қарызын өте алмаған төлем қабілетсіз азамат қара тізімге енгізіледі. Бұл үрдіс Қытай экономикасының құлдырап жатқанының тағы бір дәлелі. Онсыз да жылжымайтын мүлік саласындағы дамудың баяулағаны мен тұтынушылар сенімінің төмендегенін көріп отырмыз, деп тәптіштейді Financial Times. Борышкерлер арасындағы дағдарыс жаппай қарыз алудан кейін пайда болды. Қытайдың ұлттық қаржы және даму институтының мәліметі бойынша соңғы 10 жылда Қытайдағы үй шаруашылықтарының қарызы екі есе дерлік өскен, ал жалақы деңгейі төмендепті. Сәйкесінше несиені өтеу қиындай түсті. Барған сайын күнделікті табысы жер астынан артылмайтын қытайлықтар қатары артып келеді, деп түйіндейді Financial Times. Польшада өлкетанушы металл іздеуші құрылғының көмегімен 11-ші ғасырда соғылған 13 күміс динарий тапты, деп хабарлайды Наука в Полсце. Яцек Дроздовский оларды Илава қаласының маңынан тауыпты. Тарихи олжаны бірден Аструда қаласының мұражайына тапсырған. Күміс шақаларды төбе басынан таптым. Шамамен 15 сантиметрдей тереңдікте көмілген екен. Мұндай олжа біздің аймақта өте сирек кездеседі. Мен осындай құнды жәдігерлерді тапқаным үшін қуаныштымын, дейді Дроздовский. Мұражай маманы Лукаш Шипанский күміс монеталар сирек кездесетін олжа болса да, ғалымдардың аймақ туралы түсінігіне сәйкес келетінін айтты. Бұл аймақта 11-12 ғасырларда пруссиялық елді мекендер желісі болған. Тұрғындар сауда жасағанда күміс динарийлерді қолданған екен. Динарий бастапқыда біздің дәуірімізге дейінгі 3-ші ғасырда соғыла бастаған ежелгі римдік монета. Кентукилік 2 жасар Айла Макнап Менса ұйымынан мүшелікке алынды. Менса IQ деңгейі жоғары адамдарды біріктіретін ең үлкен және ең көне ұйым, деп жазады Guardian. Ата-анасы кішкентай қыздың магниттік тақтада жазылған сөздерді оқи алатынын байқаған, көп ұзамай Айланың әріптерден сөз құрап жатқанын да көреді. Бүлдіршін орындықтың қасына орындық сөзін, ал ұйықтап жатқан марғаудың жанына мысық сөзін жазыпты. Зерек қыздың анасы Аманда Макнап баласының интеллектуалдық мүмкіндіктеріне сарапшылардың баға беруі үшін Гиннестің рекордтар кітабына өтініш жолдаған. Айла Стэнфорд Бине IQ тестінде өз жас санатында 99 балл жинады. Содан кейін Гиннестің рекордтар кітабы оны Менсаға мүшелікке алынған әлемдегі ең жас әйел деп таныды. Айла қазір 3 жаста, ол балабақшаға барады. Бүлдіршін әсіресе математикадан мықты болып шықты. Сондай-ақ сүйікті кітаптарының көмегімен оқу дағдысын жетілдіріп жатыр.